Алматы облысында жолаушылар автобусы жеңіл көлікпен соқтығыста, салдарынан 4 адам ауыр жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Ал 3 адам оқиға орнында тіл тартпай кетті. Апат Алматы Бішкек тас жолында түнгі сағат 10-дар шамасында болған. Жеңіл көлік жүргізушісі тізгінге ие бола алмай, қарсы жолаққа шығып жолаушыларға лық толы автобустың астына барып жаншылып қалған. Двое из них оказались в очень тяжелом состоянии. Қазір екі науқасын жағдайы өте ауыр. Жеңіл көлік жүргізушісі 25 жастағы Алматы облысының тұрғыны. Жігітте бірнеше жерінен жарақат алып, ота жасалынды. Оның балтыр сүйектері сынған. Қазір хирургия бөлімшесінде ем қабылдап жатыр. Облыстық полиция департаменті мамандары қазір бұл іс бойынша тергеу жұмыстарының басталған мәлімдеді. Автобустағы жолаушылардың бәрі де ден аман. Автобус жолаушылары жол көлік оқиғасы кезінде зардап шекпегенін атап өтеміз. Аталған дерекке сәйкес Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-бабы 3-бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.